14 жасқа толған балаларға арналған. Армысыз көрермен, эфирде озы ғой бағдарламасы. Алғашқы хабарымызды жоғары білім алуға арнап отырмыз. Құрметті қонақтар, студия қонақтар, қош келдіңіздер. Қазақстанда жоғары білім алған туралы дипломы бар азамат көп, бірақ кәсіби маман аз. Неге деген сұрақтан бастайық? Негізінен мен өз ойымды білдіретін болсам, жоғарғы дипломды алып, кәсіби мамандар аз дегеннің өзіне де мен бір жағынан келіспеймін. Өйткені ол барлық ортада да бар да. Бір ғана мысал, бізде қазір Остаяда ғана Каспий кезі. ТМД елдерінің арасында үздік болып шықты. Оның өзі, егер де бізде орта болмаса, маман болмаса, онда қайдан шықты ол? Мамандар бар, құдайға шүкір. Аз ғана кәсіби маманның арқасында шығып тұрған шығар мүмкін. Ну, аз ғана болса да кез келген білім беру жүйесінде де, мысалға кез келген елде де солай. Бес саусақ бірдей емес. Білім беру жүйесі ретке қойылатын болса, адамдар білім алатын болса, ары қарай, оны адам әртүрлі қылып бітіріп шығады ғой. Бірақ соңғы кездердегі, мысалға министрлік тарапынан жасап жатқан жұмыстардың нәтижесінде, қазір өздеріңіз білесіздер, 18 жылдан бастап мына Қазақстан Республикасының білім туралы заңына өзгерістер енгізілді. Университеттердің барлығына академиялық және басқару дербестігін берді. Соның саласынан бүкіл білім беру бағдарламасына университет өздері жасайды. Өздері жасайды. Да, мемлекеттік стандарт бар. Бірақ негізінен бүкіл кәсіби компоненттердің барлығын университет өздері анықтайды. Жұмыс берушілерді тартып, көптеген эксперттерді тартып та талқылау жағдайында білім беру бағдарламасын жасап жатыр. Ол жағынан да біз артта қалдық деп айта алмаймын. Оны уақыттың еншісінде. Келешекте, мысалға, соның нәтижесі ретінде 1-2 жылда ол да жемісін береді. Және де көптеген қазір мына үздіксіз білім беру концепциясы деп айтып жатырмыз ғой, шетелден келген lifelong learning. Ол концепцияда қазір өте жақсы заңнамалық деңгейде бекітілді. Соған байланысты бір қатар университеттер енді заңды түрде өздері бөлек қосымша білім беріп, оларға кредит беріп, сол кредит арқылы адам келіп университетке ары қарай жалғастырып та оқи алады. Қазіргі заманда мен ойлаймын, заман өте көп құбылмалы болып жатыр, жаһандану дәуірі. Мен келсем, көптеген нәрселер шұғыл түрде өзгеріп жатыр. Ол шетелде де солай, бізде де солай. Соған сәйкесінше адамдар бір ғана мамандықпен шектеліп қалмай, бірнеше мамандықты қоса игеру керек. Ол қазір заманның талабы. Не болмаса, жоғарғы оқу орындарына тек қана бір ғана форматтағы мамандықпен шектелмей, жаңағы пәнаралық білім беру бағдарламаларын кеңірек жасау керек деп мен ойлаймын. Соның себебінен ғана адам көбірек осы нарықта еңбегін тауып, ары қарай мысалға жалақы жөнінде де табысқа ие болады деп ойлаймын. Ол менің жеке пікірім. Өйткені мысалға қазіргі шетелдердің өзінде де мен таяуда естідім, бір Италияда 94 жастағы бір қария қосымша білім алған мысалы. Бұл еш уақытта да кеш емес. Адам қазір өзі негізінде бұл бастаманың бәрін Еуропа емес, қазақтар шығарған. Бізде айтады ғой қазақтардан. Жеті түрлі білім біл, жеті жұрттың тілін біл дейді. Сонан кейін жігітке жеті өнер де аз дейді. Ол сол бізде келген қағиданы бәрін қазір Еуропа қайтып өзімізге қайтарып отыр да. Ол білімнің артығы жоқ қазір. Мысалы еуропалықтар естіп қалып, мына қазақ неде отыр демей ма сізге? Жоқ, олай. Менің жалпы пікірім былай. Өзінің ісінің нағыз маманы болу, бұл екінің біріне бұйыра бермеуі мүмкін. Жалпы қай мамандық болса да ол махаббатпен беріліп, сол кәсіпке, сол мамандыққа барлығын жан дүниесін арнап, соны сүйіспеншілікпен жасау керек өзіне берілген мамандықты. Енді мамандық таңдаудың өзі де өте қиын мәселе, жауапты іс. Қазір кез келген ата-анадан бастап оқушының барлығының мойнындағы проблема. Осы кезде ескеру керек нәрсе өзінің біліктілігіне, бейіміне, өзінің ыңғайына, өзінің ортасына, өзінің өмір сүріп жатқан қоғамға пайдалы іс әкелетін мамандықтарға қарай өзін бейімдеу. Осы нәрселерді ескеру керек сияқты. Жаңа сұрағыңыз бойынша бірінші бізде
мамандар жетиспейт. Жоғары оқу орын, диплом жоқ. Кәсіби мамандар. Кәсіби мамандар. Енді әлемде жалпы 40 мыңнан астам мамандық бар. Енді статистикалық деректер бойынша оны 25 миллион адам жылына мамандығын ауыстырып жатады дейді. Енді оның пайын, өздеріңіз пайында жатарсыз осы статистикалық санды. Бұдан менің түсінгенім былай. Өзінің жан дүниесі қалап тұрған мамандыққа барып оқуға тапсыру үшін ең біріншіден оған қымбатшылық қол байлау болуы мүмкін. Екіншіден оған бөлінетін грант сандарының аз болуынан көбіне мен естіп жүретін қоғамда грант бөлінген бір грантқа үміткерлердің саны аз, неде болса оқуға түсіп алу керек деген қағида мен ғана қазір біздің түсінігіміз соған қарай ауып кеткен сияқты. Бұл дұрыс түсінік емес негізінен. Соның кесірінен барып міндетті түрде оқуға түсу және дипломын алып шығу ол өзіне жауапкершілікті жерден сезінгісі келмейді. Тек бітіріп шығу, ақша төлеудің ой деген мансаппен жүре береді. Енді сол сана қайдан келді? Мысалы, жоғары оқу орнын бітіру деген бізде міндеттілік жоқ мемлекетімізде, иә? Жалпы орта білімді алу міндеттілігі бар да, жоғарғы оқуды оқу жоқ. Бірақ бізде білмеймін қашан пайда болған, аға сіз білетін шығарсыз мүмкін. Бір сондай түсінік бар. Қазір оқу мектепті бітірген оқушы міндетті түрде жоғары оқу орнына баруға тырысады. Өзінің мамандығын да таңдамайды тіпті. Бұл енді бір грант қолап кетеді. Көптен бері көтеріліп жүрген мәселе ғой. Бұның арғы түбі меніңше енді біздер сол заманның адамдарымыз бұл мына біздің елімізде бірден нарықтық үлгінің экономикаға енуіне байланысты. Оған дейін біз жоспарлы экономиканың мезгілінде. Ол мезгілде мысалға жоғарғы оқу орнына түскісі келетін 100 адам құжат тапсырса, соның тек қана 16-сы ғана сөйледі екенде, қалған 84-і өмірде өз орындарын басқа жағдайда іздейді. Арнаулы оқу орындарын? Иә. Арнаулы оқу орын бола ма, кәсіби оқу бола ма. Ал енді нарықтық экономикаға енген мезгілде келді де, жаңағы ана мүмкіндіктен гөрі оқысы келетінің бәріне жаңағы нарықтық үлгіге байланысты ақша табу керек. Ата-аналар балаларының жаңағы білімдерінің жоғары болған институт дипломының қалтасында болған тәуір көрді, соған байланысты жаңа жеке меншік оқу орындары ашылды. Мемлекеттік оқу орындары бұрын тек қана жоспарлы түрде қанша адам алу керек болса, сонша алатын болса, енді ол тек қана грант дейміз, гранттан 5-10 есе көп жаңағы ақша төлеп алатындарды оқу алуға тырысты. Енді ақша төлеп оқу, не болмаса жаңағы мектепті үздік бітіріп, мана 16 адамғаның қатарына ену екеуі екі түрлі ғой. Ақша төлеп бұл, мысалға ата-анасы жақсы жұмыста болса, ата-анасы жаңағы мұнай, газ салалары сияқты қаржылы жерлерде қызмет өткерсе, баласын оқытуға мүмкіндік бар. Бұл неге келтірді? Бұл жаңағы шындайында Қазақстанда жоғарғы оқу орындарына оқитын студенттердің саны көбейді. Бірақ енді дағдарыс мезгілі болды, өздеріңізді білесіздер. Ол мезгілде соншама адамға, жоғарғы оқу орын білімен келетін адамға жұмыс орны жоқ. Олар қайда барады? Олар енді колледждерге баратын болды. Колледж бітірген адамдардың орнына жұмысқа баратын болды. Ал онда енді колледж бітіргендер қайда барады? Ол одан да төмен жұмысқа келді. Мінекей сондықтан біздің елімізде алғашқы мезгілде осындай бір мынау нарықтық үлгіге байланысты болған қатынастар көп нәрсенің жаңағы түсінікті өзгертіп жіберді. Мысалы жаңа сіз айтып отырсыз, маман көп, бірақ кәсіби маман өте аз. Бұл мәселе енді тап ондай бір радикалдық ұғым емес қазір. Қазір Құдайға шүкір мынау жақсы оқу орындарын бітіріп келген, не болмаса өздігінен жақсы сондай бір оқығысы келген жастардың кәсіби деңгейі өте жоғары. Олар мысалға мен қанша баланы білемін, бакалаврды осы Қазақстаннан бітіреді, сол жылы Чехияға, Англияға, басқа елге магистратураға барады. Және біздің жаңағы түлектерді ол жақта мынау өте төмен екен, мынау білмейді екен деген ұғым кездеседі енді шындықта. Мен жаңағы пікірімді толықтыра кетейін. Басында айттық қой, енді сүйіспеншілікпен баратын кәсіп өзінің таңдағы мамандығына бара алмайды да, кездейсоқ қалайды оқу керек деген ол. Бірақ бұл ата-ананың
санасында, баланың санасында. Неге сүйіспеншілік сол тек гранттар бөлінбейтін, қазір көп экономист, есепші, мұнайшы дейтін, заңгер дейтін мамандықтарға тіреліп қалдық. Яғни қазір біз ашық тұрған мәселе қоғамда, атана да, талапкер де қоғамда, нарықтағы қалыптасқан қазіргі кәсіптік білімдерге, жаңа мамандықтарға, болашақта алда 5 жылдың көлеміндегі өзгерістерге талдау жасамаймыз. Міне ашық тұрған мәселе осы. Сондықтан, біз қазір білетініміз жаңағы белгілі бір мамандықтар, соған қалайда түскіміз келеді де, одан кейін барып таңдау, ақыры қаражатқа тірелгеннен кейін барып бір жерге кіре саламыз. Міне осыдан қордаланып тұр. Меніңше талдау ата-ананың белсенділігі, ата-ананың жауапкершілігі осы жерде бірінші орынға шығу керек. Себебі нарық күнде өзгеріп жатыр. Біз үлкен бір өзгеріс дәуірінде тұрмыз қазір. Өздерің жақсы білетін мамандар айтты, 4-ші технологиялық революция. Біз оның 3-шінің деңгейінде жүрген болуымыз мүмкін, 2 мен 3-тің арасында. Ал заман күнде дамып, күнде айғышып жатқан кезде біз баяғы бір сарыннан шығатын уақыт келді. Сол егер дұрыстап сараптай білсек, бізге онда қоғамдағы ертең оның жұмыс орнында дайын деген сөз. Осындай сараптамалар мүмкін ол үкімет тарапынан бола ма? Әлде ол ата-аналардың өзінде белсенділігі, жалпы қоғам өзі соған дайын болу керек сияқты, бір жақтан сараптаманы күтіп отырмайық. Мен енді қосымша бір айта кетейін әріптестеріме. Толығымен келсем, негізіндегі жаңа көбі сол ата-ананың сөтін сол абитуриенттің менталитетінде санасында болып тұр ғой. Қазіргі барлығы айтады, ана көршінің баласы анда түсіп жатыр екен. Сенде соған бар дейді. Мен оны қайдан байқаймын, өйткені өзім PhD докторантурамен, мен Қазақ ұлттық университетін бітіргеннен кейін 2 жыл бойы әртүрлі ғылыми жұмыстарда істеп жүрдім де, одан кейін барып PhD докторантураға түстім. Тағылымдамаға шетелге бардым. Шетелге барған кезде мен жасым 27-28-де. Ал жанында оқып жүрген Таиландтың, там Японияның, Шотландияның PhD докторанттары 35-36-та. Біріншіден олар ақыл тоқтатып өздері. Олар шетелдің ата-аналары былай істейді екен. Баласын 18-ге толып неткеннен кейін айтады екен, мә, сумкаң жұмыс жаса. Өзі барады, машина жуады, ресторанда істейді, байқұс ақша табады. Сонан кейін өзі пісіп жетіледі де, өзінің мамандығын таңдайды. Сол мамандыққа өз ақшасынан төлеп келіп оқығаннан кейін, ол мамандық кейін қалыптасады, кәсібилік. Тойс ақыл тоқтатқан немен келіп тұр. Таңдап барып түсіп тұр ғой енді. Ал екінші жағы бізден бұл мәселені ашу үшін өзіміздің әр түрлі мамандықтарды, осы мысалға Қазақстанның жаңа мамандықтардың атлас картасы деп те шығып жатыр. Немесе шетелдің көптеген журналдарында да жазып жатыр. Болашақта 10-20 жылда қандай мамандықтар актуалды деп. Соны қоғамға, халыққа дұрыс түсіндіре алмаймыз да. Жарнамалай алмаймыз мысалға ондай нәрселерді. Онымен айналысуымыз керек. Совет үкімет кезінде, кеңес үкімет кезінде біз не болды? Шығарма жазатын болсақ, там шофер болғым келеді, там мұғалім болғым келеді, космонавт болғым келеді деп жазатынбыз. Өйткені жарнамалайтын олардың бәрін, үлгі қылып көрсететін. Біз соны неге істемеске қазіргі? Оны өзімізге байланысты. Дұрысы деңгейдегі үгіт насихаттарын жоғары оқу орындарының басшылықтары болсын, мына мектептің директорлары болсын, соны жүргізсе адамдар оған барады. Адамдар да қазір бәрін біледі ғой. А көбі қазір мына Ютуб, неден бір вайнер, бір деңгейлерді көреді, ол ертеңгінің тірлігі емес қой. Бізге ертең өзіміздің елімізді дамытатындай мамандар керек ары қарай. Жоғарғы деңгейге шығаратындай. Осы жерде тағы бір екі ауыз сөз, жаңа Осекенің мына ата-ана туралы айтуында, осы жақында министрдің бір интервьюінде ол кісі тікелей айтты, мына қазіргі жағдайда кәсіби бағдарлау мамандыққа өте үлкен мәселеге айналып кетті деді. Енді екі жағынан ойлаймын, мысалға өмір бойы осы жүйеде жұмыс жасап жүргеннен кейін қанша уақыт біз осы институт қабырғасында жұмыс жасасақ, сонша уақыт осы кәсіби бағдарлау жұмысын ұйымдастыру керек. Сондықтан бұл мәселеге енді көбіне жаңа Осекең айтқан ата-аналар дейді. Бірақ екінші жағынан осы жағдайда меніңше биліктің үлесі өте жоғары болу керек. Оның себебі бар. Себебі жаңа өздеріңіз айтып отырсыздар. Бұдан 5 жылдан кейін қандай мамандықтарға сұраныс болады? Бір. Екінші мысалға мұнай газ салаларында 30 жылдан бері қарай енді Құдайға шүкір егеменді жұмыс істеп отырмыз ғой. Одан бері қарай мына статистика деген ғылым бар ғой, білесіздер ғой. Мысалға биылғы жылы 100 адам кетті, орнына 100 адам алынды.
пенсиясы бар, себептері бар, ауысу бар. Сондықтан, мысалы, қазір үлкен мамандар 5 жылдан кейін мұнай газ саласына, мысалы, Маңғыстауда қанша адам керек болады. Шамалайды ғой енді, орташалап алады. Ал сол деректер қайда бар? Мамандарда болар. Ал ауылдағы, я болмаса, күндісіні, күнделікті жаңа жанұясының шаруасымен жүгіріп-жүрген атана, ана деректер табылмайды. Ол баласы айтса, мысалға, мен география жақсымын десе, ол да экономикаға түсе ғой. Мысалға, мына қоғамда осы мәселеге мектептер, ата-аналар, оқушылар, қажетті адамдардың жаңағыға керек мәліметтер ашық түрде жариялану керек. Ол міндетті болу керек. Осы тақырыпқа келетін кезде, сіздің айтып отқан мәселеңіз бойынша, бізден база ақтарып қарап, әр жерден ақпарат іздеп көрген кезде, бір ізділік жоқ екен. Үкімет тарапынан басқа да, бір ізділік жаңағы айтқан сараптама, енді біз тек соңғы естігеніміз, жаңа сіз қозғаған мамандардың атлас картасы мамандықтардың. Жақын 5-10 жылда өзгеруі мүмкін, 9 салада, мысалы жаңа тау-кен саласы, мұнай саласы, мұнай саласы, білім саласында транспорт, логистика, дәрігерлік салада, IT саласында, бірнештен 9-дай салада, не өзгеруі мүмкін, қандай бағытқа бұрылуымыз мүмкін дейтін базы бар. Енді ол үкімет тікелей тапсырмас, мәлде ол жеке бастамадан болды ма, ол туралы ана айта алмай. Енді бірақ мені қызықтырған сол жерде көп жақсы мәліметтер бар. Енді ол мамандардың пікірі бойынша мынадай пікір айтылады. Қазір жалпы қоғам екіге бөлініп кеткен, екі лагерге. Біріншісі, жасанды интеллект барлық IT саласы дамығаннан кейін адамзат жұмыссыз қалады. Адамдар жұмыссыз қалады деген ондай ойы барлар. Екіншісі, жоқ, олар жұмыссыз қалғанменен жаңа бір жұмыс көздері ашылып, жаңа бағытта басқа да мамандықтар пайда болады. Міне осы ұғымға біз осыған дайын болуымыз керек деп жазады. Мысалы қарапайым жаңағы дәрігер, бұрын дәрігер болатынбыз, енді дәрігерге IT саласында меңгеруге тура келіп тұр, міндетті түрде. Мұнай саласында тек қана біз мұнайшыларды бұрын бұрғылаушылармен ғана елестететін болсақ, енді экоаналитиктерде үлкен сұраныс деген ол салада. Сол сияқты әр саланың өзінің, ауыл шаруашылық саласының өзінде де жаңа сорттарды шығару, немесе ауыл шаруашылық өнімдерін сертификаттауда, басқа да іс-шараларды өткізуге деңгейде бізде мамандар жетіспейді екен. Ал осы мамандықтарды ата-ана ойланса, осы мамандықтарға да бүйрек бұрса, баласын соған қарай дайындаса, көзқарасын өзгертсе, сол бір саланы өзіне таңдап беруге қазірден бастап ықпал етсе, жаңа атлас картасын қарай отырып, мамандықтарды қазірден бастап таңдау бейімдесе дейтін ұсыныс. Мамандықтардың барлығына медицина, денсаулық сақтауға байланысты. Денсаулық сақтау ол жерде тек қана емдеу ғана емес, менеджмент, ол жерде мысалға медбикелік, ол тек қана мысалға атластық карта емес. Осы жуырда ғана мен бір апта бұрын Американың журналынан оқыдым, Visual Capitalist деген журналы бар. Ол бүкіл интернет ресурстарын бәрін, Big Data-ның инструменттерін пайдаланып, адамдардың берген сұраныстарына байланысты, ары қарай болжау жасау отырып, тәсілдермен. Өздері болжауын жариялады. Сол кезде тоже айтты, осы медицина, оның ішіндегі жаңағы айтқан адамдар. Одан кейін келесі қызық болған кезде сервис, қызмет көрсету саралары, одан кейін IT, жаңағы Big Data, солардың барлығы мысалы келешекте актуалды болады. Кибер қауіпсіздік те соның ішінде. Қауіпсіздік, одан кейін экологиялық мәселелер, өйткені қазіргі бүкіл әлем бойынша экологияға өте көп көңіл аударылып жатыр. Мысалға, оған қоса таяуда ғана Маңғыстау өңіріне президентіміз Қасым-Жомарт Кемелұлы Тоқаев келді. Ол өзінің жиында айтқан әңгімесінде де 2030-ға дейін бүкіл мұнай кен ресурстарының бәрі таусылады деді. Оған сәйкесінше жаңа баламалы ресурстарды іздестіру керек. Ол дегеніміз жаңағы сияқты геологтарда тоже керек, басқа жақтарынан да іздестіру керек адамдар. Плюс жаңағы әріптесіміз айтып отырғандай, жекең айтып отырғандай, бұл жерде IT медик дейді. Қазір жыл өткен сайын неше түрлі аурулар бәрі пайда болған сайын диагнозын қоюдың өзі күрделі қазір. Қарапайым адам диагноз қоя алмайды. Көптеген техника мен технологияларды пайдалана отырып, Big Data арқылы анализ жасап тұрып, инструменттер арқылы қойып, емдеген тиімді. Қазір
дәрігер деген тек қана емдейтін дәрігер емес, жаңағы IT инструменттерді қолдана білетін адам болу керек. Сол сияқты білім беру бағдарламаларын осы көп салалы біріккен салаларда жасауға ол әптен негізгі дұрыс бағыт деп ойлаймын. Түсінікті тілмен былай айтайын. Мысалы, арнайы техниканы жүргізетін механизатор, грейдер техникасын жүргізетін механизатор, ол оны жүргізуге машықтанған маман. Бірақ на инновациялық төңкерістерге айтты шешімдерге байланысты оған жаңа датчиктер орналастырып жаңашылдық енгізу керек жаңа техникаға. Осы кезде келген кезде ол кісі тек қана бұрын рычаг қозғағаннан басқа қабілет болмаған соң бірден жаңа технология ол дайын емес, ол сразу бас тартады одан. Сонда кез келген салаға қайтадан даму керек, қайтадан қалыптастыру керек, кез келген маман өзін жетілдіру қажет болып тұр. Ол IT саласы болсын, қай салада болса да бар. Енді сол картада менің түсінігімде ол әлі толық аяқталып болмаған секілді, енді министрліктің сайтында толық жариялану керек. Енді кейбір салалары пысықталып, сараптама жасалып, білім ғылым министрлігіне ұсынылды деп естідік. Енді ары қарай бұдан шығатын қорытынды ол жұмыс топтың сарапшыларының айтуынша, енді осы сараптаманың нәтижесінде әрбір университет жоғары оқу орындары өздеріне салай сай бірін бағдарламаларын қайттан білім беру бағдарламаны қарау керек. Менде осы жерде қызық сұрақ туындайды мендері. Енді осы қай деңгейде жүріп жатыр екен, соны өзінің білім беру форматтарына қалай қолданып жатыр жоғары оқу орындары. 4-5 жыл біз бұрынғы қалыпты білім беріп келе жатырмыз, бірақ заман күнде өзгеріп жатқаннан кейін біз қанша уақытта қайтадан бағдарламамызды қарап тұруға тиістіміз, қанша пайыз өзгеріске енгізуіміз керек университетте жаңа бағдарламаларды. Біз жаңағы дүниежүзілік технологиялық төңкерістерге еріп отыру үшін жылына ма, 2 жылда ма, 3 жылда ма қалай қарап отыру керек, тез маман дайындау, тез қайтадан қалыптасу дейтін. Мен сол мамандар өздерінің енді оқу процестерінде болса сонда естігім келеді. Біздің университет деңгейінде айтатын болатын болсақ, мысалға бізде бизнес университет болғаннан кейін экономика, бизнес, менеджмент мамандықтары бойынша бізде экономиканың өзінен 3-4 білім беру бағдарламалары бар. Ол экономика, цифрлық экономикасы, мінез-құлық экономикасы деп аталады да, өйткені бұлардың бәрі заман талабына сай қазір. Мінез құлық экономикасы деген қазіргі тұтынушылардың өзінің мінез құлқын бәрін ескеру арқылы, өйткені қазіргі адамдардың барлығы талғамы жоғары, әр нәрсеге бір үйір бола бермейді, керек нәрселерін ғана барады. Соның бәрін ескеріп нетпесек, қарапайым ғана экономиканың қағидалары ол жерде істемейді. Ол басқа подход болу керек шетелдерде жасалғандай. Тура сол сияқты мен ойлаймын, көптеген білім беру бағдарламалары мысалға IT бағыттарындағылардың бәрінде де Big Data аналитика, Digital маркетинг мысалға, өйткені қазіргі маркетинг инструменттерінің бәрінде SMM жасайды, неше түрлі, оның бәрі өзгерді. Қазір бұрынғы маркетингпен салыстырған кезде де егер сіз бұрынғы қалпында қалдырып қойсаңыз, онда оны бітіріп шыққан бала шынымен де бір 3-4 жылдың көлемінде мүмкін жұмысын таппайды одан бітіргеннен кейін. Ал егер мысалға егер диджитал маркетинг десеңіз, сол негізгі технологиялар туралы өзгерістер, тәсілдер, әдістемелерін берсеңіз, ол әрине тезірек жұмыс табатын болады и қоғамға да пайдасы көбірек болады мысалға деп айтқым келеді. Түсінікті. 5 жылдан кейін қандай мамандықтарға сұраныс мүлде болмайды, яғни қазір жабу керек ол мамандықтарды. Ну, негізінен мысалға жаңағы журналдың анализына сүйенетін болсақ, ол жердегілердің барлығы мысалға компьютердағы мысалға текст набирать етушілер, не болмаса мына парковкада жұмыс жасайтын автопаркингтер деп айтады да, тура сол сияқты олардың сондай деңгейдегі мамандықтар которые барлығы автоматизацияның кесірінен, то есть автоматикалық жасанды интеллекттерді пайдаланған бағдарламалардың көбейгеніне байланысты ондай мамандықтардың барлығы келешекте кассир дейтін сияқты мысалы. Жоқ, кезіндегі мысалға екінші, бірінші революциялардың кезіндегі кучер дегендердің бәрі жоғалды. Бухгалтер, есепшінің өзі де жойылып кету қаупі бар деп айтады. Мысалы тау кен өндірісін ұсақ сауда жасаушылар мысалға машинаның бөлшектерін мысалға ескі машинаны сатып алып бөлшекті бөлшектеп сатып жүрді ғой, қазір оның барлығын интернет арқылы тауып алуға болады мысалға. Сондықтан жалпы болашақта кейбір мамандықтардың мамандық бола ма, жаңағы
бизнестің бір түрі бола ма, олар болмауы мүмкін еді ол үшін. Тау-кен өндірісінде, мысалы, жер астында жұмыс жасайтын қызметкерлердің қауіптілік деңгейін ескере отырып, қазір қолданысқа енген болу керек, осы автоматтандыру. Енді адам істемейді барлығын. Ал оларға жаңа қызмет соны басқару жүйесін үйрену керек. Жаңа автоматиканы басқару жүйесі. Роботтық техникалар. Роботтық техника, иә. Иә, біздің елімізде мамандық оқытылады, бірақ бала бітіріп шыққаннан кейін барайын десе жұмыс жоқ. Тіпті ондай қызмет жоқ бізде. Сондайлар бар екен. Оны не, кім бақылауда ұстайды, кім ол мамандықтарды енгізеді? Халықаралық деңгейдегі мамандықтарға оқытқанмен қатар, мен ойлаймын, біздің нарықта оған дайын болу керек. Көп деген мысалға жұмыс берушілер оған да мысалға кейде дайын болмайды. Нарықта дайындамай жатып, маман шығару дұрыс па осы? Но егер де бұл кейінгі өзіміздің, еліміздің дамуына септігі тиетін мамандықтар болса, ондай нәрселер болу керек болатын болса, оны неге дайындамасқа? Біз енді өмір бақи сол бұрынғы сары формацияда жүре бермейміз ғой. Ары қарай қалыштап дамып, біріншіден жаңағы оқып жатқан сол студенттерге бітіріп шыққанға дейін кәсіпкерлік негіздерінде оқыту керек шығар. Біз өзіміз университет тарапынан да осы биылдан бастап, өз 18-ші жылдан бастап мектеп деңгейінде мысалға кәсіпқорлар палатасы атамекенмен бірге министрлік білім және ғылым министрлігімен бірлесіп отырып кәсіпкерлік негіздер деген пән енгізген болатын мектептерде. Содағы мамандардың біліктілігін арттыруға біз өзіміздің үлесімізді қосқымыз келеді. Мысалы тегін болса да біз дайындауға, біліктілігін арттыруға дайынбыз. Кейін бала жастайынан да оның барлығы бірдей кәсіпкер болмайтын шығар. Бірақ өзін орнын табатын адамдар университетке де дайын болып келіп, ары қарай жаңа-жаңағы сияқты маманның иесі болып алып, өзі бір көзін ашатын септігін тигізу керек шығармыз. Университет тарапында да ондай жұмыстар болу керек шығар. Тек қана барлығын жұмыс берушілермен нарыққа мысалға жаппай. Ол бір ұсыныс ретінде айтқым келеді де. Ары қарай негізінде бізде көп жерлерде де жұмыс берушілер жағында да біраз кішкене дайындық болу керек. Одан кейін жаңағы айтып жатырмыз ғой, мамандықтар, мысалға гранттардың сандары берілді деп. Олардың барлығы жаңағы еңбек және әлеуметтік қорғау министрлігі міндетті түрде 5 жыл 6 жылдық жаңағы аналитика талдау жасау керек. Оны соның деңгейінде уже барып гранттар таратылу керек қой. Дұрыс айтасыз. Грант сол кезде оның барлығы тек қана жоғарғы оқу орындарында ғана оқытып, оны жұмысқа орналастыру деген біраз дұрыс емес деп ойлаймын бұл жерде. Бәріміз бірігіп шешетін мәселе. Еңбек нарығы менен білім беру саласы бірігіп жұмыс жасау керек болып тұр ғой. Қазір қоғамды жалпы үшке бөліп тұр ғой. Жаңағы ата-ана баласымен, одан кейін жоғары білім беруші, сосын жаңағы нарық кәсіпкерлер. Енді бұл жерде ата-ананың рөлін айттық қой, қандай деңгейде кішкене сана сезімді сілкінісі керек болады. Жоғары білім беріп жатқан, менің енді жеке пікірім, жоғары білім беріп жатқан оқу орындары қаншалықты оны жұмысқа орналастыруға өздері құлықты, оған қандай әрекеттер жасайды. Енді үшінші, менің ойымша қазір нарық кәсіпкерлік сала дайын сияқты, себебі бұрынғыдай сенің дипломыңды сұрамайтын сияқты меніңше. Сенің дипломыңды сұрамайды, олар жоғары талапты маман іздейді. Енді оның дипломына қарап жатпайды, оның ой өрісі, қабілеті, деңгейі, қолындағы құжатына қарамай ақ адамның қабілетіне қарай көп жұмысқа қабылдайтын қазір бар фактілер. Осы кезде ойлаймын, сонда манағы жоғары білім дипломға таласып жүргендер неге 4 жыл баланы далаға кетті? Неге 4 жыл бойы оқып келіп, ол өз қабілетін несін дамытпаса, ештеңе оқымай қабілеті жетіп тұрған адамдар жұмысқа орналасу фактілері көп те қазір. Осы тұста бір шара қабылданып, жаңа бір реформалар керек сияқты негізі. Бұл енді университеттердің көптігіне келіп тірелмей ма? Мысалы, бүгінге дейін министрлік 14 университетті жауып жапты, иә? 59 университеттік 360 лицензиясын алды. Енді бұл жерде бізге сұрақ туады, құқықтық реттеу механизмі, манағы лицензия беру процедуралары дұрыс жүрмеген ба? Жоқ, лицензия беру процедураларының өзі негізінде дұрыс. Бұл жерде лицензияны қазір білім беру үшін оңайлықпен ала алмайсыз лицензияны. Ол кезінде болды ғой. Бір кездерде кеткен мүмкін. 2-3 бөлмелі жаңағы пәтерді жалдап алып ашқан дейтін әңгіме жаңағы орын алды ғой. Әрине. Бірақ
қазіргі енді қазір енді ашуға өте көп күш керек. Қиын. Аға өзіңіздің сөзіңіз аузыңызда бәрі дұрыс. Мен келісемін онымен. Қазір министрлік тарапынан да мысалға Асхат Қанатұлы Аймағамбет істеп жатқан жұмыстардың да бәрі дұрыс. Негізінде шынымен қазір адамдарда мынандай не қалыптасу керек пікір. Мемлекеттік жоғарғы оқу орнында әлде жеке меншік па деген керек емес. Сапалы білім бере ме, или сапасыз білім бере ме деген болу керек. Оған толығымен мен қолдаймын. Егер білім сапасыз болып, балаларының бәрі далада жүретін болса, не болмаса жаңағы шансор жоғары оқу орындар дейді ғой. Кірген кезде 1-2, 3-ші курстарда 2-3 адамдардан 4-ші курста 2000 адам бітіріп жатса, мысалы ондай ұздардың бәрімен араласып жабу керек. Өйткені именно сондай жоғары оқу орындары біздің жаңа дискретация жасайды деген ғой. Бірақ көпке топырақ шашқым келмейді. Негізінен қазіргі барлық жоғары оқу орындарының барлығы дұрыс бағытта қазір. Бәріміздің де мақсатымыз сапалы білім беру. Өйткені ертең ол болашақта әрбір вуздың өзінің жоғары оқу орнының өзінің миссиясы бар. Сол өңірге қызмет ету деген қойған есептері бар. Сол себепті де мен өзіміздің жоғары оқу орындарында ол жұмыс қазір жоғары деңгейде жүріп жатыр деп айта аламын. Өйткені сіздің бағана сұрағыңызға да ол жерде көптеген жоғарғы оқу орындары, мысалы, дуалдық оқытуды қолға алу керек шығар. Балалардың тек қана мен көпке топырақ шашқым келмейді. Бізде жақсы, мықты қорғаған ағаларымыз, әкелеріміз бар. Бірақ оған қоса кейбір мамандықтарда оны министрлік те қазір рұқсат беріп отыр. Егер ол қызмет көрсету салалары болатын болса, одағы там степенность дейді, ана жаңағы ғылыми дәрежесі бар адамдардың несін түсірді. Біз практиктерді ала аламыз үлесіне. Практиктерді көбірек тарта аламыз. Шетелдік адамдарды шақыра аламыз. Жаңа дуалдық оқытуға ұйымдастыра аламыз. Оның барлығы келіп, баланың дұрыстап, ерте бастан жұмыс тауып кетуіне, маман болып, елге еңбек сіңіруіне үлес қосады деп айтқым келеді. Қалекеңнің ойын ары қарай жалғастырғанда, жалпы мен енді 90-шы жылдардың басында осы жүйеде, осы жаңадан оқу орындарын ашылу, филиал ашылу үрдістерінің басқасында болған адаммын. Ол мезгілде мен өзім сол мезгілде министрлікке барғанда айтатынмын, сіздер қызықсыздар. Анау Шымкенттен, не болмаса Ақтаудан бір папка жібереді. Ішінде жаңағы талапқа сай бүкіл қағаз бар. Сіздер мына жақтан аласыздар да, оған лицензия бере саласыздар. Енді оның орнына деймін, сол адамды, тіпті сол сұрап отқан адамдардың қаржысының есебінен бір адамды жіберіп, сол жерде сол шындайым бар ма? Материалдық базасы ма? Мысалға кішкентай қала Ақтау, бұнда көп болса сол мезгілде бір 30 ғылым кандидаты бар. Оны 3-4 жерге бөлгенде одан да аз түсіп кетеді. Міне сол жұмыстардың дұрыс қадағаланбағандарынан болар, жалпы жоғары оқу орындарының саны күрт көбейіп кетті. Енді екінші жағынан бүгін мен осыны анализ жасап қарасам, былай бәрі де бірте-бірте жаңағы Ғалекең айтқан министрліктің жұмыс жасау бағыты меніңше өте дұрыс деп есептеймін. Бұл біріншіден қараңыздар мінекей. Германияда мысалға 84 миллион халық бар, 376 жоғары оқу орны бар. Сонда шамаменен 223 мың адамға бір оқу орны беріледі екен. Енді Қазақстанда 19 миллион халық бар, 129 оқу орны бар. Бұнда 147 мың адамға. Демек бізде сонда әлі де болса жаңағы жоғары оқу орындарының санының мынау дамыған елдермен салыстырғанда оның ішінде енді Германия жалпы үлгі болатын ел ғой бұндай жағдайлардың көбінде. Бізде артық мен енді олардағы білім беру сапасын айтып тұрғаным жоқ. Білім беру сапасы да қиын. Себебі доктор, я болмаса мына жоғарғы ғылыми дәрежелі, я болмаса ғылымға беріліп өмірін соған арнаған адамдардың көбі қазір мысалға бизнеске кетіп қалды. Ақылы жеткендер, өресі жеткендер, бизнеске жетпегендер жаңағы жастардың ұлғаюына байланысты жоғары оқу орындарында жұмыс жасамайды. Демек қазіргі жағдайда бізде жаңағы жоғары біліктілігі жоғары профессор оқытушылар құрамының пайыздық деңгейі де өте жоғары емес. Осының кесірінен жаңа елдің арасында оның есінде және білесіздер 2010 жылға дейінгі бір 3 жылдың арасында мысалға ғылым кандидаты мен докторлығын қорғаған адамдардың саны өте көп болды. Және тек жазып алып келсең болды. Өздерінің бір жаңа қоятын талаптары бар, шарттары бар, соған сәйкес келсек.
Мінгі соған байланысты, қазіргі мезгілде, мысалға, Қазақстанда, мен өзімнің есем бойынша 29 болса, бізге жаңа Американың пропорциясымен, Германияның пропорциясы шоғы үшін, бізге 86 оқу орны болса жеткілікті екен. Жаңа шамаменен сол 220 мың адамға бір бұз болса. Оған да жақындап қалып біз енді, Құдайға шүкір. 129-86 енді қанша екортада. Ой аға, әлі 40 университет жабылу керек болсын. Оны негізінде жапқаннан бұрын, мен сөзіңіз аузыңызда, одан да бұрын қазіргі университеттердің өзі ең топ 10-тықта, 20-лықта тұрған университеттердің өзі сонымен қанағаттанып қана қоймай, альянстар құру керек, күшею керек, бүкіл ресурстарын консолидация жасау керек. Сол себепті біз мына 21-ші жылдың 28-ші сәуірінде 5 университет альянс құрдық. Осы 14-теу Алматыда, біреуі Астанада. Ол мына халықаралық бизнес университеті, Астана IT университеті, одан кейін халықаралық IT университеті Алматыдағы, одан кейін Дәукеев атындағы Алматы энергетика және байланыс университеті, одан кейін Қазақ-Британ техникалық университеті. Бәрі де өте жоғары деңгейде университеттер. Соның өзінде де біздің алдымызда қойған мақсатымыз күрделі ғылыми жобаларды жүзеге асыру, бірге консолидация жасау арқылы. Күрделі, мысалға, техникалық жабдықтарды бірлесіп алу, не болмаса, бірге білім беру бағдарламасын жаңа форматтағы жасау. Өйткені әр жоғары оқу орнының өзінің мықты кадрлары бар, соны бірлесіп жасау. Не болмаса, шетелден бір мықты мамандар шақыратын болса, соның қаржысын бірлесіп көтеру. Бүкіл университеттерге бірдей біліктілік арттыруға пайдасын әкелу үшін. Университеттер, біріншіден бәсекелестік болу керек. Екінші жағынан біз көбінесе бір-бірімізбен мысалға шалмай аяқтан, амырыт сапа жағына қарай жұмыс жасауымыз керек. Министрліктің істеп жатқан профилизациясы да бағанағы, оның барлығы сапа үшін істеп жатқан жұмыс, оны бізде қолдап, ары қарай біз жұмыстар жасауымыз керек. Ол кейін бізге өте жақсы нәтижелер береді дегенге біз сеніміз мол. Енді мана біз айттық қой, 360 мамандық жабылды, 14 университет жабылды деп, соны оқып жатқан студенттер жан жаққа кетті. Оған дейінгі біліміне, демек, күмән бар. Сонда бір жерде адам капиталы қайда. Студентке біз клиент сияқты, тіпті ақша сияқты қарап кеткен жоқпыз ба деген ой келеді осы жерде. Қазір бір жағынан болатын іс болды. Мысалға, ол мәселені бұрыннан да адамдар білді. Өкінішке орай белгілі бір деңгейде нақты қадамдар қазір жасалып жатыр. Енді ол студенттерге айтарым, кез келген уақытта қосымша білім алады. Жаңағы концепцияның негізінде. Қосымша білім алады, ары қарай екінші жоғары білім алады. Тек адамның өзінің ынтасы мен талабы болса болады. Мүмкін кейбір адамдардың өздері де сондай тек диплом керек болып қана істеген шығар. Ондай менталитеттен арылуымыз керек. Егер де ондай мен арылмай, сапа жағында жұмыс жасамайтын болсақ, біз өмір уақытында дамымаймыз. Әлемдегі жоғарғы орын алатын елдердің барлығы тек қана білімге, адами капиталға ғана үлес арттыра отырып дамыды. Біздің мына энергетикалық минералдық ресурстарымыз уақыт өте келе бәрі азаяды, таусылады. Осы білім жағына әлден ден қойып, сол жағын дамытуымыз керек. Ол біздің болашағымыз болады. Ертең мысалға кез келген мына әкімшілік административтік институттар емес, көбінесе ғылыми зерттеу институттарын көбейтуіміз керек. Ол ғана барып біздің кез келген өнеркәсіп болсын, университет болсын, соның жаңа деңгейге шығуына, жаңа формацияда жұмыс жасауына, бәсекеге қабілетті болуына, эффективті және де қоғамға пайдасын келтіруге үлесін беретін болады. Сондай жұмыстар жасалу керек деп мен ойлаймын. Қазір университеттердің деңгейін білгім келіп, статистикалық мәліметтер қарап немесе өздерінің жеке сайттарынан қарасақ, көбіне университеттер ұсынатыны аккредитациядан өткен құжатын ғана көрсетіп мақтанады. Біз өттік деп, біз лайықтымыз, ол шетелдік болсын, қазақстандық. Бірақ бітірген студенттері бойынша жұмысқа орналасуы, оның қоғамға сіңіп кетуі, жақсы мамандардың үлесі, қай салада көбірек деген осындай статистикалық мәліметтер бізде басын мен көбірек кездестіре алмадым. Енді көбіне олар өздерінің аккредитациядан өткен дәрежесімен ғана мақтанып қояды бұл университетті жоғары. Осы жерде реформа керек сияқты, негізі бұны да бағалау, жоғары оқу орындарын бағалау рейтингісіне осы бітірген
түлектерінің қандай деңгейде екен анықталу керек сияқты менің ойымша. Мысалы, бір мысалы, бір ұсыныс деуге де болады. Бітіріп келген маманды, мысалы, педагогикалық маманды, мектепке оны алатын кезде, немесе облыстық білім басқармасы әкімдік жанынан, мысалы, сіз математик болсаңыз, сол математика саласындағы үздіктерді, ақсақалдарды жинап, арнай комиссиямен соны білім деңгейін дипломына қоса тағы сертификат берсе, қолына сол жүріп жатыр, әңгіме соны заңдастырып, мектепке алар кезде біз оны сертификациядан өткізіп, сол кезде ол мектеп манағы жоғары оқу орнының деңгейі тағы қосымша анықталар еді. Және бұл екінші жағы, плюс бізге орта білім оқу деңгейінде сапасын біз қайттан көтеруге үлкен мүмкіндік болар еді. Сосын осындай жүргізілген анализдердің барлығы, талдау нәтижелері түгелде қолжетімді болу керек қой. Ашық түрде. Ата-анаға, мектепке, бәріне. Бірізділікте отқан. Сертификация деген ол идея бұрыннан бар, ол министрліктерде оны біледі. Бірақ тәуелсіз орган болу керек сертификаттайтын. Мен білем, біз аккредитацияны алдық, мысалы шетелдік аккредитацияны аламыз. Оның өздерінің талаптары өте көп. Және де оның есептерінің барлығы ашық ресурстарда ілініп тұрады. Ол жерде аккредитациядан өткен кезде ешкім 100%-ке бәрі тамаша деп өтпейді. Аккредитацияның өзі бірнеше рекомендациямен, ұсыныстармен, замечанияларын жазып кетеді ол жерде. Соны ары қарай ол аккредитация не үшін керек? Жаңағы сапаны ары қарай арттыру үшін керек. Ол бір ғана инструмент. Кешіріңіз, сөзіңізді бөлейін. Бұл жерде былай ғой. Сіз аккредитацияны өттіңіз, сіздің университет білім беру деңгейі сапасы жақсы, дайын деген білдіреді, талапқа сай. Бірақ соған сәйкес сіз одан әрі бері алдыңыз ба? Оны манағы маманмен дәлелдеу керек. Жоқ, түсінікті. Мен біз соған маманға уже статистикалық жаңағы сертификаттау сертификациялар қазір бәрі жүзелер енгізіліп жатыр. Олар болады бізде. Оған қоса жаңағы аккредитацияның өзі де мен айтып тұрмын ғой, ол еш уақытта да 100% бәрі тамаша деп айтпайды. Даже Гарвард пен Стэнфордтың өзі өткен кезде ол жерде ұсыныстар мен жаңағы кемшіліктер жазылады. Өйткені егер де біз барлық мамандық өтпейді деп белгілі бір мамандық ғана өтеді. Сол белгілі бір мамандық өткен күннің өзінде де кез келген аккредитациялық орган, әсіресе шетелдіктерді, олар міндетті түрде жазады. Мына жақта келесі саты былай болу керек деген сияқты. И сол аккредитациядан өту арқылы біз ары қарай келешекте горизонт ол әрқашан түспеу керек. Мысалға егер біз бәріміз бізде тамаша ең мықты мамандар дайындалып жатырмыз деп отыра беретін болса, онда біз еш уақытта дамымаймыз. Сол үшін өтеміз біз аккредитацияны. Егер аккредитация да мына университетте бәрі тамаша екен дейтін болатын болса, онда оны өтіп қажет не? Ол аккредитацияның өзі ары қарай демеу беру керек. Су бүрку керек. Ата-аналар жылда балаларына мамандық таңдап бастаған кезде, ата-ана бірге баласымен таңдап бастаған кезде мәліметті ауыздан ауыз. Қарапайым бір-бірімізден естейміз мысалы. Иә, ананың баласы бітіріп келеді, жақсы жұмысқа тұрып кетіпті. Осындай информация бізге қазір дамыған заманда, қоғамда, мана өзіміз айтып 4-ші революцияның кезінде ұят қой енді. Осы жерде енді арылатын тағы сол қоғамнан арылу керек бір нәрсе. Біз баланы тек қана басқару деңгейі үшін ғана, бір жерге отыру үшін ғана оқытамыз, солай сияқты көрінеді қоғам. Толығымен келісемін, костюм киіп, галстук тағып отырса деп ойлаймын. Мысалы, идеологиямыз солай ғой өткені. Идеологиямыз солай. Сондықтан түп тамыры сол идеологияны өзгерту керек. Сосын, мысалы, қарапайым мұнайшы, мұнай компанияларында, мен енді өзімді көзқарасым, ол жеке былай пікірім ата-ана есебінде, мұнай компанияларында, мысалы, цех басқарушысы, мәртебесі манағы мықты геологтан жоғары тұратын сияқты көрінеді кейде. Ол манағы цех басшысымен әлек болып, соның жан жағында бүйтіп жағалас жүр. Бірақ ана тасасында қалып манағы геологияны меңгерген мықты ма. Сонда мамандықтардың мәртебесін көтеру дейтін мәселе сұранып тұр да осы жерде. Сол жаңа реформаның кезінде жұмысшы мамандықтардың, кәсіпкерлік, кәсіби мамандықтардың манағы нақты бір салалар бойынша соны тек басқару деңгейімен өлшем бір жаңа сіз айтқан өсегі әңгіме бәлінше келіпті тонадай компанияға жұмысқа отырыпты дей жоқ ол геолог болып бітіріп келіпті дейтін ол да мақтаныш мәртебеге жеткізетіндей болу керек бәлінше қазір бар дәрігер болыпты десе ол қоғамда бар енді мә дәрігер болыпты десе дұрыс көзқараспен қарайтын сондай деңгейге жеткізіп мүмкін басқа мамандықтарды кәсіптік мамандықтарды бір мәртебесін көтеру үшін үлкен идеологиялық күш керек сияқты менің бір нәрсеге қарай бағытталуымыз керек қой жалпы әр жерден шаба берген осындай әңгімеге ғана әкеліп қояды мен кеше іздедім үздік университеттер қазақстандағы немен бағаланады жалпы олар немен өлшеп жатыр бүкіл мына әлеуметтеп
іздеген кезде ешқандай ресми дерек таппадым. Тек қана бір онлайн университеттің өздерін шығарған қорытындысына тап болдым. Олар үздік университеттер Қазақстандағы деп Назарбаев университетін айтты бірінші, екінші Әл-Фараби атындағы Қазақ ұлттық университетін, үшінші Қазақ-Британ университетін, төртінші Сүлеймен Демирел университетін, сосын Айти университетті айтты. Құқықтық баға берілген бе? Жоқ, ешқандай бұл ресми емес. Бұқара шамамен осылай ойлайды және. Осылай ойлайды мінекей. Айтып отырғанда сенімсіз бір өкіл. Бірақ біз сендік. Енді басқа көз жоқ қой, ақпарат көзі. Неге көз бар ғой? Бірнеше рейтингтік агенттіктер бар, бірақ соның ішіндегі ең бір қазіргі халықтың аузында жүргені, университеттердің өзі оны бағалайды. Қазіргі мына атамекен палатасын, солардың рейтингі бар. Ол негізінен көңіл аударады жаңағы бітірген түлектің жұмысқа орналасу. Жаңа айтып отырғанымыз ғой. Соған негізделген рейтингте негізінде осы университеттер өз жүр соны. Жарайды, жақсы, ол университет бар екен. Енді біз қараған кезде біз күмән келтірмейміз де. Оқу бітірген студенттермен бағаланбапты. Мен айтайын деп отырғаным. Бұл материалдық техникалық базасына қарай бағаланған екен. Енді сұрақ. Біздің жалпы 129 жоғарғы оқу орнымыздың материалдық техникалық базасы қандай деңгейде? Көптеген региондарды араладым. Оның өзінде бүгінде мысалға осы Маңғыстау өңірінде Ақтауға да кірдім. Есенов университетінде мысалға материалдық техникалық базасы өте жақсы. Жаман емес. Өте жаман емес. Мен оны реклама емес. Өлкеміздегі жалғыз университет. Өзіміздің университетте де келіп есігі ашық әрқашан. Өйткені барлығы келгенде алдымен университетке келеді кезіген адам. Ол материалдық техникалық база деген ол белгілі бір бөлігі сапалы білімнің. Өйткені ол негізінде үш компоненттен тұрады. Бірінші талантты студенттер шоғырлану керек университетке, өзіңіз олимпиада бірдеңе жасап тарту керексіз оларды. Екіншіден сапалы оқытушы құрамы, олардың біліктілігін арттырып ақша бөліп университет жағдайларын жасау керек. Үшіншісі материалдық техникалық база. Егер осы үшеуін дұрыстап үйлестіре алмасаңыз, сіз әлемдік деңгейдегі университеттердің қатарына кіре алмайсыз. Ол бар. Мына жердегі Назарбаев университетінің өзін қазір қарап отырсаңыз, негізінде Назарбаев университеттің миссиясының өзі, оған қойылған есептердің бірі, ол шетелдік модельді алып кеп, біздің сол Назарбаев университетте дұрыстап тәжірибесін, моделін қалыптастырып, успешный модель дейді ғой, соны жасағаннан кейін басқа региональны басқа университеттердің барлығына трансформация жасау. То есть сол университеттің жеткен мәртебесі арқылы басқа университеттерді көтеру деп алады. Сол себепті де мен бұл жердегі мына Қазақ ұлттық университеті, ол ұлттық университет. Олардың алдына қойылған есептерінің өзі, мысалға өңірлік университеттердің алдына қойылатын мақсат сол өңірдің әлеуметтік экономикалық жағдайын дамыту болатын болса, ұлттық университеттерге әрине қойылады ол елдің және де елдің дамуына үлес қосу. И жоғарғы жаңағы халықаралық университеттердің тізіміне ену мысалы. Ол сонда есептермен жасалып отырған университетті болғаннан кейін мен ойлаймын, бұл да дұрыс бағыттамыз деп. Қисынға келетін нәрселеріңіз. Сол сияқты мен айталам, тек қана ол емес, қаншама мысалға өңірлер бар. Мысалға оның ішінде мен Евразия ұлттық университетінде айталам. Мен өзім ол университетте болдым. Ерлан Баташевтің істеп жатқан жұмыстар өте мықты. Алматыда тек қана мысалға мен өзім жаңағы халықаралық бизнес университеті ғана емес, Туран университеті бар мысалға тоже. Рахман Алшановичтың еңбек жасап жатқан университеті. Кіріп материал техникалардың бәрін қарасаңыз, жоғарғы деңгейдегі университет алдағы жерде. Тура сол сияқты өңірлік университеттердің әрқайсысына да тоқталып өте аламын. Әр өңірдің басты-басты. Өйткені оларға қазір ол өңірдегі университеттердің дамуына не ықпал етті? Жаңағы 18 жылғы білім туралы заңға өзгерістер енгізіп, дербестік алып, университеттердің барлығы коммерциялық емес акционерлік қоғам болды. Ол дегеніміз бүкіл олардың жиған тергенінің бәрі үкіметке емес, сол университетті дамыту, өңірге дамытуға салынып жатыр қазір. Ол да септік жасап жатыр. Бұрын мысалға көптеген өңірлік университеттер материал техникалық базасын жаңарта алмайтын болатынбыз, қазір ондай мәселе жоқ ол университетте. Осы заңға енгізген өзгеріске. Мені басқа сұрақ мазалайды. Жарайды, техникалық базасы бар, жеткілікті, қолданысқа еніп отыр, мықты дейік. Енді осы базадан өткен балаға практикалық жаңағы жұмыс өтіліне қаншалықты әсері бар,
мен қазіргі толғандырып жүрген мәселе ата-анасының сол тек қана теориялық білімнен гөрі практикалық білімнен, бірақ ол практикалық соның базасында берілген білім кейін жұмыс беруші соны өзіне қаншалықты құрал қылып қабылдай алады. Мен мазалайтын сұрақ осы. Сіздің сұрағыңыздың жалғасы бұл қазіргі жоғары оқу орындарындағы өндірістік тәжірибе мәселесі. Дұрыс айтасыз. Өндірістік тәжірибе. Яғни тек қана базадан бөлек техника база, тәжірибе, біліктілік, дағды, басқа мекемелермен тағы да меморандум, басқа да тәжірибе. Мүмкін шетелдік компаниялар барып өндірістік тәжірибеден өтсе. Академиялық ұлық бар, мысалы, ғалымдарды шығарып, кеттен көріп келгеннің өзі. Дуалдық білім деп отыр ғой. Алайда бұл сол дуалдық білімнің бір бөлігі ғой. Егер дуалдық білім барлық жоғары оқу орындарына бірдей заңды болса, онда тіпті өндірістік тәжірибе мәселесі де қалар еді өзінен өзі. Бірақ қазір дуалдық білім сол, ну енді көп болса бір 10%, 15% ғана жоғары оқу орындарының солай жұмыс жасап жатыр. Бірақ қалғандарының жағдайы өте қиын. Себебі немене? Себебі үлкен өндіріс мекемелері жекеменшік. Транснациональный ма, акционерный ма, это уже другой вопрос. А олардың ешқандай міндеттілігі жоқ. Мен сонда кейде ықпалдастық керек қой. Жоқ, кейде осы туралы ойлаймын, сол кезінде жаңа жіберіп алған болармыз. Біріншіден жаңа жекеменшік өндіріс орындары ашылған мезгілде олардың мысалға ұстаптары болды. Оны ұстапты мемлекеттік орын бекітті. Сол ұстаптың ішінде жаңа ескеру керек еді. Иә, ескеру керек еді. Мысалға жоғары оқу орындарынан жылма-жыл мысалға студенттерді қабылдау, өндірістік тәжірибеден өткізу, бітіргеннен кейін оларды мысалға өзіне маман қылып алу, не болмаса сол мекеме өзіне тиісті маманға жолдама беріп, ақшасын төлеп, өздері дайындау. Міне осы мәселелердің барлығы кезінде қалып қойды. Қазір түсініп отырмыз. А бірақ заң жоқ. А заң жоқ болса, жоғары жаңа мысалға Маңғыстаумұнайгаз туралы мекемелер бұлар билейді. Біздің ұстапта ондай міндеттілігіміз жоқ. Жұмыспен қамту мемлекеттік бағдарламалары бар, соның аясында жасалып жатыр. Соған көңіл бөлу керек сияқты еді ғой деп отқаным ғой енді. Негізі оны бір құқықтық мәртебе беру жаңағы айтқан. Заңнамалық заңдық негізі болу керек бәрінде. Неге сапаны арттыру үшін мамандықтарды да азайтпаймыз? Жақсы университет қаларсыз. Мамандықтарды мүмкін азайту керек шығар. Қазір бізге жоғарғы оқу орындарына академиялық дербестік берді ғой жаңа. Академиялық басқару дербестік. Соның нәтижесінде біз білім беру бағдарламасын өзіміз құрастырамыз. Сол білім беру бағдарламасын құрастырылған. Қазір грантты бұрынғы сияқты мамандықты ұтып алмайды адам. Специалист дейді ғой, ондай жоқ. Қазір бағыт бойынша ұтып алады. Направление подготовки дейді. Дайындау бағыты бойынша ұтып алады да, ұтып алғаннан кейін бала сол жерлерге келіп, іштегі жаңағы білім беру бағдарламасын бала өзі таңдайды. Ол үшін міндетті түрде презентациясы болады оның. Немен аяқталады, қандай ерекшеліктер бар оның ішінде, қандай бар, қандай вузда бар. Сол үшін маған осы жаңағы тікелей ата-аналар мен жаңағы абитуриенттер тарапынан да біраз жауапкершілік керек шығар деп ойлаймын да ол жерде. Өйткені оғанға дейінгі нәрсенің барлығы механизмдары ойластырылып, уже жасалып қойды. Ал сол жерде егерде шынымен бала керекті мамандықты таңдап алатын болатын болса, ол нарықтық бәсекелестік болады да, өз өлетін мамандықтардың бәрі өліп қалады ол жерде. И қалған білім беретін бір керекті білім беру бағдарламалары ғана қалады. Өзіне оны нарық реттеу керек ары қарай. Еңбек нарығы болсын. Соған нарық реттеу үшін бұл жерде менің пікірім былай. Біз қазір дамыған елдер өздерінің ұлттық жоспарларына мысалы 5 жылға алға қарай алдағы болатын мамандықтарға қарай туындайтын қалыптасатын мамандықтарға нарықта соған жоспарларын құрып қойды. Бізде соны жақсылап мықтылап қолға алсақ, біз қазір қалыптасқан жаңалықтарға қарай сосын бейімделуге тырысып жатырмыз да. Ал алдын ала жоспарлау, алдын ала сараптау соған қарай. Енді баланды босына оқытып келген соңында ондай мамандықтар жойылып кетті, немесе енді қазір актуалды емес дей салудың өзі қиын. Сондықтан біз алдынан жүру, алдын ала ойлау сол деңгейде бір көбірек жұмыс атқаруымыз керек. Бұл жағдайда Индира, сенің сұрағыңның өзі бір жалпы өзіңді қайда мәселе деп бір күрделі болып кетті ғой. Мысалға кезінде мынадай ұғым болатын.
институтқа түсу оңайу, бітіру қиын. Сен жақсы оқымасаң, еңбектенбесең, өзіңді көрсетпесең, ол сені оқудан шығарып жібереді. А қазір мына жеке меншік дейміз ғой. Бұл ненің баланың ақшасы тікелей жоғары оқу орнына түскеннен кейін, ол баланы шығарып жіберген жоғары оқу орнына тиімсіз. Сондықтан ол, мысалы, тіпті соңымызды естімейміз ғой, оқи алмай шығып кетті дегенді. Ондай жоқ. Түсінбей қалыпты и так қалды, себебі ақыл оқу. Сондықтан осы мәселелерді енді жаңағы мына сапалы оқумен қатар сол оқып жатқан бітіруші түлектердің жаңағы сапалы бітіруіне көңіл бөліп, сапасыздарды қайда жібереміз? Ал осы сұраққа көтерілмей жүр ол мүлдем. Осыған да көңіл бөлу керек сияқты болып көрінеді маған. Талапта жан-жақтан болу керек, қоғамнан да болу керек. Талапта болу керек, мәдениетте болу керек. Мысалға, мінекей ата-ана өзінің баласын 11 жыл бойы өзі көрді ғой қалай оқитынын. Ол айтады, менің денім сауымда, қалтамда ақша барында оқы дейді. Ол ар жағында ол түсініп отыр, оқып та сол бала ештеңе жартпайды ау деген. Сондықтан да жоғарғы білім мәдениетінің өзінде осындай бір құраушылар болу керек сияқты ғой енді. Енді біз шырпыр болып осы жерге жиналып отырсақ, демек бұл салада мәселе бар деген сөз, иә? Оны әңгімеміз де көрсетті ғой. Енді жалпы тәуелсіздік алған жылдардан бері осы жоғарғы білімді кезең-кезең, бес кезеңге болып реформалаған екен. Соның нақты қай реформа біздің осындай мәселе туғызуға алып келді деп ойлайсыздар? Мен айтамын, әрбір жасалған реформалардың өзі кезеге мысалға реформаға қарайтын болатын болсақ, оның оң жағы да бар да, теріс жағы да бар. Жасалған бүкіл реформалардың барлығы сонда теріс әсер берді деп айта алмаймын негізінде. Бірақ нақты бізге қазір жақсы бетбұрыс жасағандар ол 17-16 жылдарда жасалған реформалар деп ойлаймын. Жаңағы дербестік, мысалға академиялық дербестікті алып, соны мысалға білім жаңа ғылым туралы заңды да өзгерістер енгізіп, үзіліссіз білім тұжырымдамасы, үзіліссіз білім тұжырымдамасы да бәрі. Өйткені оқу бағдарламалары, өзінің жаңағы бүкіл балан процесін араласуы, бүкіл ана Еуропадағы, әлемдегі зондтың ішінде болуымыз, әлеммен қатар бірге дамуымыз керек қой. Егер де біздің білім жүйесі енді бәріміз бір әлемде өмір сүріп жатқаннан кейін, мысалға ол жаңа қаншама әңгімелер болды да, біздің мамандарымыз жаман, бакалаврат бітіргендер онша емес деп, онда қалай біздің балаларымыз болашақпен өздері түсіп жатыр, оның өзі де көрсеткіш қой. Бізде қазір жасы беріп жатқан білім жаман емес негізінде, ал оның ішіндегі бітіріп шыққан жаңағы түлектердің әрине жақсы оқығандар да болады, жаман оқығандар да болады ғой. Жасақ бірдей емес, жақсы оқығандар тез табады, жаман оқығандар кейінірек табады. Ары қарай егер де ешқандай адамымыз шетелге түспей жатса магистратураға, не болмаса жұмыс табылмай жатса, мен айтатын едім иә деп. Бірақ келешекте осы академиялық еркіндік болсын, біз бәріміз дұрыс бағыттамыз деп ойлаймыз. Ары қарай өзінің жемістерін көреді, бірақ ол үшін қоғамда, мысалы университеттерде, өкіметте жұмыстар ары қарай жалғастыруымыз керек. Жалпы қай реформа болса да өзінің кейбір салаларына жетістігін берді, оны жоққа шығаруға болмайды. Білім саласы дамыған рас елдер. Біз тек бүгін айтып отырғанымыз соның кейбір жетіспей жатқан жақтары болуы мүмкін. Әлі де толықтыра түссек, әлі де жандандыра түссек, көріп біліп отырғаннан кейін маман бар, ата-ана бар, сол көзқарасымыз айтып отырғанымыз. Өсіп жүрген жеткізіп жіберсе, келесі реформада ескерсе дейтін мәселе. Енді ол жаппай топырақ шашуға болмайды, ілгерілеу бар. Иә, сіздер алғашқы хабарда отырсыздар. Бұл біздің Озғой хабарының алғашқы түсірілімі болатын. Рахмет студияға келіп, осындай пікір білдіргенімізге. Төртеуіміздің пікірімізде ешнәрсе өзгеріп кетпеуі мүмкін, бірақ қоғам біз сияқты адамдардан тұратын ескеріміз керек. Бұқара бар, тыңдаушылар бар. Олар өз ойларын осы біздің жаңа ойларымызға байланысты өзгертуі мүмкін, ямаса басқа қорытындыға келуі мүмкін. Қарсы болса ол торлайды, мен неге маған кісілердің айтқанына келіспеймін деген сияқты. Сондықтан жалпы кез келген осындай телехабар меніңше көпшілікті бір пікір
қосуға, пікір айтуға мүмкіндік береді деп есептеймін. Бұл көбірек болу керек. Иә, рахмет. Сау болыңыз. Құрметті көрермен, балаларымыз білім алса, қоғамның кәдесіне жарайтындай білім берікті болсын. Аман сау болыңыздар.